Балалар, бүгін біз математика пәнінен 2-3 амалмен орындалатын есептер шығару тақырыбын одан әрі жалғастыратын боламыз. Бүгінгі сабақта сендер 2-3 амалмен орындалатын есептерді модельдеуді үйренесіңдер. Ең алдымен оқулығымыздың 47-ші бетіндегі бірінші есепке назар аударайық. Балалар саябақта ақшаларына төмендегі заттарды сатып алған болса, оларға қанша теңге қайтарады? Бірінші суретке оқушылар өздерінің 1000 теңгесіне 80 теңгеден тұратын 2 жүгері сатып алды. Сатушы оларға қанша теңге қайтарып берді? Екінші суретке өздерінің 800 теңгесіне 90 теңгеден тұратын 3 жеміс йогуртын сатып алды. Оқушыларда қанша теңге қалды? Ал үшінші суретке өздерінің 700 теңгесіне 60 теңгеден тұратын 2 вафли сатып алса, сатушы оларға қанша теңге қайтарып береді? Есептің шешуіне назар аударайық. Ең алдымен, балалардың қанша теңгесі қалған білу үшін біз 80-ді 2-ге көбейтіп, шыққан санды 1000-нан азайтамыз. Оқушылардың 840 теңгесі қалған екен. Ал егер оқушылар 3 жеміс йогуртын алған болса, біз 90-ды 3-ке көбейтіп, шыққан санды 800-ден азайтамыз. Тең болады 530 теңге. Вафли алған кезінде оқушыларда қанша теңге қалған білу үшін 60-ды 2-ге көбейтіп, шыққан санды 700-ден азайтамыз. Оқушыларда 580 теңге қалған екен. Енді сендерге тапсырма. Оқулығымыздың 47-ші бетіндегі номері 2-ші есеп. Саябаққа кіретін балалар билеті 70 теңге. Ересектер билеті одан 30 теңгеге қымбат. Саябаққа кіру үшін 2 ересек адамнан және 3 баладан тұратын отбасы қанша теңге төлеуі қажет? Енді берілгені: балалар билеті 70 теңге. Ересектер билеті 30 теңгеге қымбат. Ендеше біз табу керекпіз 2 ересек және 3 бала билеті. Ең алдымен біз ересектер билетін тауып алу қажетпіз. Одан кейін 2 ересек адамның билеті қанша теңге тұратынын және 3 бала билеті қанша теңге тұратынын біліп, екеуін қосқанда бізге барлығы қанша теңге тұратыны шығады. Дескриптор есептің берілуін жазады, есептің шешуін жазады, есептің жауабын жазады. Келесі тапсырма оқулығымыздың 48-ші бетіндегі номері 6-шы есеп. Дұрыс теңдіктер шығуы үшін қажетті жерлерге арифметикалық амалдар мен жақшаларды қой. Мысалға, бірінші өрнекте мен 3 пен 4-ті жақша ішінде көбейтіп алып 5-ке қостым. Тең болады 17. Келесі есептерге де, өрнектерге де дәл осылай жақшалар мен арифметикалық амалдармен толықтырамыз.